түркияда бүгіннен бастап 35 жастан асқан азаматтарға вакцина егіле бастады соңғы күндері тәулігіне 1 миллионнан астам адамға екпе салынуда бүгінге дейін елдегі ересек адамдардың жартысынан астамына яғни 40 миллионға жуығына вакцина егілді маусымның соңына дейін 35 жастан асқан азаматтардың барлығына екпе салып бітеміз деді елдің денсаулық сақтау министрі осылайша жалпы халықтық иммунитет қалыптасуы тиіс халықтың вакцина салдыруда белсенділігі жоғары көптеген емханаларда екпе салдырғысы келетіндер кезек күтуге мәжбүр Карантинмен жаппай вакциналаудан соң түркияда вирустың таралуы күн өткен сайын азайып келеді пандемияға қарсы күресте вирустың осал тұсын тауып оны жеңудің алдында тұрмыз жаппай вакциналау бұл майданда бізге жеңіс әкелді жалпы халықтық иммунитетке қол жеткізуге санаулы күндер қалды осы жолда еңбек еткен сабыр сақтаған баршаңызға алғысымды білдіремін